Ананың өзі машинын жуып атырғанын қара. Сонша дәулеті бар. Не қылады? Мойкада жудырғанда. Ей, мойкаға барса ақшасы кетіп қалады ғой. Бірінші мәрте естігенде көп ойландырып тастады бұл қыз. Кейін Шыраз інімізбенен бір звонок етіп маған, аға, осы қосыққа клип алса қалай боларды? Түсіп бере аласыз ба деп ілтимас етіп еді. Болды, түсейін дедім, қосық маған ұнады, жүді тәсірлі. Кейін бұның енді сценариясы қандай болады? Қолымыздан келгенше садда қылуға әрекет қылдық. Хақиқатан өмірде сондай инсандар бар. Өзінің қылған жақсылығына, қылған садақаларын, ихсандарын басқаларға білдірмеулікке әрекет қылады. Сонда инсандардың артынан біліп білместен һәр түрлі гәп сөздері жүреді. Қысман алып қарағанда бұл сценарий өмірден алып мән десеген болады. Шығаз ағамыздың үлгер деген қосығын есіткен уақытымда бірнеше мәрте естіп көрдім. Бұл жүрекке тәсірлі, бір тәрбиелі ахиметке ие қосық, мазмұн жағынан жүді әжайып атқарылған қосық. Енді бұл қосықтың ішінде бір жетім жесірлерге жәрдем беру, бір адамгершілік, инсаниылық туралы көп мәнілі қосық деп айтсақ болады. Клип сүйемкесі мәселесінде бұл жұмыс не только режиссер және операторға байланысты, бұл қосыққа да жүзде көп жері байланысты болып қалады. Маған Шыраза сол үлгер деген қосық жазды, соны бір тыңдап көріп клип істеу керек дегенді қосықты тыңдап көрдім. Қосық маған ұнады. Жақсы клип шығу үшін әуелбар жақсы қосық болу керек. Жеңіс Марат үшпен ойласқан қалды, бір клип істеуге әрекет қылдық. Ол клипім Қожайлы районында алынды. Қазіргі өсіп жатырған келешек жастарымыз ертеңгі мемлекетіміздің кіреуі, солар тіреуі болады. Сол жастарымызға бір жаңа сабақ болсын. Мен Шыраз інімізге келешекте және де дөрекі жұмыстарында тасқын табыстар тілеймін. Осындай бір жақсы жас қосықтарды өретіп халқымызға ынам етуіне тілектестік білдіремін. Әсіресе мен осы клипті түсіруде Құдірет медиа студиясына жаңа міндеттарсық білдіремін. Жаңа әжайып жігіттер. Құлас қолымыздан келген һәр тарапынан жас клип болып шығуына әрекет қылдық. Актерларымызға, оператор постановкішіміз Зафар Хамедов операторлық махаратыны көрсетті. Бұнан бағасын тамашабинге қойып береміз. Assalomu alaykum, avvalom. Shiraz akani juda ko'p qo'shiqlarni eshitganmiz. Endi bu yangi qo'shiqni ham eshitdim, klipini ko'rdim. Ma'nosi juda ham ma'noli va dardli o'ziga yarasha. Har doimgidek bu Shiraz akani ijodida juda ko'p kuzatiladigan. Bu qo'shiqqa ham va ijodingizga ham omad tilaymiz. Mana shu qo'shiq orqali yana ham muxlislaringiz ko'payib, ijodingiz gullasin, yashnasin aka. Muxlislarni, ya'ni sizni tinglovchilaringizni baxtiga sizga biz sog'lik, salomatlik tilaymiz. Ijodga omad. Shirozbek omad tilayman. Ijodlariga baraka, muxlislari baxtiga sog' bo'lsin, ijoddan to'xtamasin. Shirozbek omad chin yurakdan tilab qolaman. Hurmat bilan Anvar Sanayev. Avvalambor assalomu alaykum. Shiroz Nuriddinov ijodlarini kuzatib boramiz doimiy ravishda albatta. Ijodlariga ulkan parvozlar tilaymiz. Har doim xalqimiz e'tiborida, nazarida bo'ling va sizdan yana ham go'zal xonishlar kutib qolamiz. Faqat omadlar, zafarlar sizga yor bo'lsin deymiz.